Теңгесі таван таражға түскен саябақ. Төлеби ауданында жоба құны 319 миллион теңгені құрайтын саябақ сақалды құрылысқа айналған. 2019 жылдың соңында қолданысқа берілуі тиіс жоба мерзімінен 2 жыл кешіксе де жауаптылар үн қатпай келеді. Ал әкімдіктің аталмыш мәселені шешуге қауқары жетпей отыр. Себебі мердігер мекеме ПМК ЖТК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Түркістан облысы шеңберінде осы сынды бірнеше ірі жобаларды алып, аяқсыз қалдырып кеткен. Тақырыпты әріптесім айтсын. Желге ұшқан миллиондар. Бүгінде мемлекеттің қаржысын қалтасына басып, май шілпекте көріп, теңгесін талан-таражға түсірген мердігерлер аз емес. Салдарынан бүгінде Төлеби ауданы әкімдігі де бармағын тістеп отыр. Леңгір қаласында 7 шақырымды алып жатқан рухани жаңғыру шатқалы сақалды құрылысқа айналып, бүгінде ит пен құс мекендеген аймақтың күйін кешуде. Бұл мәселеге жергілікті жұртшылықтың да өкпен азы қара қазандай. Біз бен сіздің төлеп отырған салықтың осылайша талан-таражға түсіп, желге ұшуына неге бақылау жүргізілмейді? Осылай деп ашынған тұрғындар мәселені ертерек шешіп берсе деп базынасын айтуда. Төлеби ауданы Леңгір қаласында кіреберішер беткейде қырда орналасқан. Бұл жобасы 2019 жылы салынып, 2019 жылдың аяғында біту керек болған, халыққа игілігіне берілу керек болған. Бірақ алайда бұл паркті жасап жатқан мердігер компания белгісіз себептермен орындамай келісімшартты соза берген. Келісімшартты созып 2021 жылдың декабрь айына дейін бітіп халықтың игілігіне беру керек болған. Алайда өздеріңіз көріп тұрсыздар, парктің бұрчаткілері шашылып, тікендері өсіп, норманға айналған. Төбедегі істелінген кафельдердің бәрі сынып, түнгі жарықтардың бәрі қирап жатыр. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Олардың бәрі мақұл ғой. Бұл жердегі ең техникалық безопасности сақталмаған қауырт несі бұл жерлердің салынған бұрчаткілердің жыртылып кеткені жердің. Демек ол жердің отырып айырылып кеткендер. Бұл бір жылдың ішінде, мұның астының бәрі құм, қызыл құм. Бір жылдың ішінде отырып, ақып кетеді істелген жұмыстардың барлығы. Сол себептен енді жанымыз ашиды қала тұрғыны ретінде мынау болып жатқан жағдайға. Жүрегіміз ауырады, жанымыз ашиды. Сонша мемлекеттің ақшасы мемлекет беріп жатыр бізге. Істеңдер деп беріп жатыр. Жоқ емес мемлекет. Но бірақ соның ортада халыққа жетпей қалғаны, бітпей қалғаны біздің жанымызды ауыртып жатыр. Төлеби аудандық түкіш бөлімі басшысының айтуынша, шатқалды жаңғырту бағдарламасы шеңберінде бөлінген қомақты қаржыға жемқорлардың қолда мол салғаны байқалады. Мердігер мекеме жобаға қаралған 319 миллион теңгенің сайда санын құмда ізін қалдырмаған. Қаржыны жемқорып, ізіне майшам алып түссе де таптырмай жүрген мердігерге Төлеген Телғараев тізгіндеп отырған аудан әкімшілігінің әлі жетпей отыр. Бар үмітіміз Түркістан облыстық прокуратурасының назарында, дейді мамандар. Қазіргі таңда бұл жұмыс өздеріңіз көріп отырсыздар. Мынау жұмыс толық аяқталмағандықтан өткен жылы бұл мекемені Түркістан облысы экономикалық сотқа берген болатынбыз. Мынау жұмыстарды мәжбүрлі бітіру бойынша соттың шешімі шыққан. Алайда қазіргі таңда ол соттың шешімі шыққанмен бұл мекеме тарапынан қазіргі күнге дейін әлі жұмыс толық аяқталмады. 285 миллион теңге қаржы игерілген, қалған сомасы қазір 34 миллион теңгесі игерілмеді. Қазір Түркістан облысы спец прокуратурада бүкіл іс құжаттарының бәрі сол жерде қаралып жатыр. Қосымша тағы алдағы уақытта айтатын боламыз. Саябаққа бөлінген алаңда дәл қазір құрылыстың көлеңкесі де жоқ. Яки маңайында бірде бір техника көрінбейді. Мердігер мекемеге сот шешім шығарса да сескенер емес. Әсті әр жерден осылай халықтың ақшасын қалтасына басып, сұраусыз жүргенге еті үйренген сыңайлы. Хош, мәселенің мәнісін Түркістан облыстық прокуратурасынан күтетін боламыз. Алдағы уақытта сақалды құрылыстың барысы Айғақ арнасының назарында болмақ. Айкер Мегізбек, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.